Айтылған мәселелер көтерілген тақырыптар мен ұсыныстар назардан тыс қалмайды. Өңірге іссапармен келген Қазақстан Республикасы ақпарат және қоғамдық даму вице-министрі Серік Егізбаев осылай деді. Салалық басқарма қызметкерлері мен азаматтық институт өкілдерімен болған кездесуде ішкі саясат, жастар ісі, діни ахуал тақырыптары талқыланды. Дөңгелек үстел басына жайғасқандар өңірдегі түрлі мәселелерді, атқарып жатқан жұмыстарды тілге тиек етті. Солардың бірі облыстық қоғамдық кеңестің қызметі. Бұқараның базынасын билікке жеткізуде, оның оң шешімін табуында аталған кеңестің әлеуеті зор. Алайда кейбіреулер оның мәртебесімен қабылдайтын шешімдеріне шек келтіреді. Сондықтан кеңестің атқарған қызметі мен жүзеге асырған жұмыстары бұқаралық ақпарат құралдарында жиі жарияланып тұрса деген пікір айтылды. Бас қосқанда жалпы елдегі діни ахуал туралы да ойларын ортаға салды. Басты мақсат елдің діни сауаттылығын арттыру. Соның ең маңыздысы жамағаттың жат ағымдардың жетегіне ілесіп кетпеуі. Ол үшін имамдардың тек мешітте отырып уағыз айтуы жеткіліксіз. Министрліктің тарапынан бөлінген гранттар бойынша жоғары білімді ұстаздар дәріс оқып жүр. Биыл медресені тәмамдаған имамдардың 95% өз қызметтеріне кіріскен. Медреседегі білім алып жатқан шәкірттердің әрқайсысының атқаратын қызметін толық түсіндіруінің нәтижесінде қазіргі жаңа биылғы медресе бітірген шәкірттердің тек қана мешітке барып қызмет етіп отырушы ғана емес, мешітте ғана емес, қарапайым халықпен кездескенде, зиялы қоғам өкілдерімен кездескен кезде де диалект құрудың бір жарқын көрінісін көрсетіп жатуы ол сіздер тараптан біздерге көрсетіліп жатқан, Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы тарапынан көрсетіліп жатқан бұл үлкен көмек. Өңірде жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталық бар. Олар ертеңіміз деп сенім артқан, жас буынмен тығыз қарым-қатынас орнатқан, жүзеге асырылған жобалар жеткілікті. Алайда әлі күнге кей бағыттар бойынша жастарды қолдау, жұмысқа орналастыру кемшін тұстарда бар. Бұл мәселенің шешімі министрліктен қолдау күтеді. Ендігі кезекте 2023 жылға біздің жоспарымыз ауыл жастарымен жұмысты нығайту, олардың кәсіп ашуына тағы да басқа салалар бойынша оларға көмектесу болып табылады. Өзіңіз білетінде 8 қараша күні жастар саясаты заңына өзгерістер мен тағы да толықтырулар енгізілетін болады. Біз үшін бұл өте қуаныш, біз оны қолдаймыз. Ендігі кезекте біздің тараптан ұсыныс ретінде жастар ресурстық орталықтарының бірыңғай стратегиясы қабылданса деген ұсыныс бар. Кездесуде бұдан өзге де мәселелер бойынша ортақ ойлар ортаға салынып, қоғаммен тығыз байланыс орнатып, елдің тыныштығы мен ынтымағы, бірлігі мен берекесі жайында бірқатар ұсыныстар да айтылды. Көтерілген мәселелердің барлығы да келелі, ал олардың өз шешімін табуы министрліктің құзыретінде шешілетін болады. Кей мәселелер үкіметке, президент аппаратына жолданады. Қазір әкімшілікпен 23-26 жылға арналған арнайы жастар жөнінде жол картасы дайындалған екен, соны талқыладық. Ол енді жақын арада қаралып қабылданғаннан кейін көптеген көтерілген мәселелердің шешу жолдары сол бағдарламада қарастырылатын болады дедік. Басты мақсат президент әкімшілігінің мемлекет аппарат басшыларының тапсырмасы сол өңірдегі көтерілген мәселелерді біріншіден берілетін жауаптар болса сол жерде беріп, бермейтін жауаптарды оның бәрін сараптап зерттеп орталық қалып келіп басшылыққа жеткізіп сосын сондай шешу жолдарын іздестіру орталықтарында сол жұмыс жалғастырылады. Ақболат Мұстажабұлы, Алмаз Айдиетов, Армат Рахметжанов, Ақжайық жаңалықтары.